Соңғы жылдары елімізде алып барылып отырған кең көлемлі реформалар халқымыз тұрмысына ұнамлы өзгерістерді алып келмекте. Бір ғана Мойнақ мысалында алып қарайтұғын болсақ, жылдар тоғамында ітібардан шетте қалып келген Арал бойындағы бұл аймақ президентіміздің айрықша дұққат ітібары нәтижесінде өз қадын қайта тікілеп, рауаждануларға қарай жүз бұрмақта. Мойнақтағы өзгерістер, жаңалануларын бұл бүгіннің ақиқаты. Президентіміздің сөзімен айтқанда, біздің реформаларымызға гуман менен қарағалар Мойнаққа келсін. Хақиқатында да бұндан 3-4 жыл алдын бұл аймақта болған әр қандай инсан бүгінгі келбетін көріп танымай қалуы табиғи. Районда өткен қысқа уақыт ішінде бір қанша жаңадан тұрақжайлар, социалық объектілер құрылып пайдалануға тапсырылды. Өзбекстан Республикасы бас прокуроры Нығматилла Юлдашев Мойнаққа болған сапары дауамында осындай құрылысы біткен һәм дауам етіп отырған объектілерменен танысты. Дәсілеп район орайында кірер жерде жаңадан бой тіклеген автостанцияда да болып, оның іскерлігіменен танысты. Автостанция Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы басламасы менен Мойна халқы үшін құрып берілді. Ымырат ішінде пұқаралар үшін барлық шариятлар жаратылған. Қолайлы күту залы, балалар бөлмесі ауқатлану орны осылар қатарында. Сондай-ақ меймандар район орайындағы хабар коммуникация технологияларын үйрету орайы һәм бұл кафе кітапханасында да болды. Ітібарлы тарифі бұл IT орайы ең заманауи компьютер технологияларымен тәмінленген Өзбекстандағы бірінші орай есепланады. Бұл жерде хаттекі робототехникалар һәм 3D форматта сурет салу һәм бұйымлар жасау имканияты да бар. Бұл әлбетте Мойнақты жастар үшін кең имканият. Орайда компьютер сауатқанлығы бойынша сабақларды алып барып отырған Ташкент информация технологиялар университеті Нүкіс филиалы оқытушылары тарапынан орайда алып барылып отырған оқу шынығулары һәмде рауаждану бойынша алдағы режелер хақында мағлұматлар берілді. Соның менен бірге осы жерде жайласқан кітапхана іскерлігі менен де танысты. Кітапхана фондына 1100 дана түрлі мазмұндағы әдеби кітаптар сауға етілді. Қазіргі күнде міне Өзбекстан Республикасы ақпарат технологиялары һәм коммуникацияларын рауаждандыру министрлігі сондай Таянш Ташкент ақпарат технологиялар университеті бүгінгі күнде сметасына кіртіліп, жәмі 1-2 миллиард сом қаражатлар ажыратылды. Һәм бүгінгі күнде жұмыслар басланды. Осы күнге шейін Мойнақ жастары үшін 4 курс өркемдестірілді. Бұлар веб технологиялар, компьютер графикасы, компьютер сауатқанлығы һәм мультимедиа сауатқанлығы бойынша курстар өркемдестіріліп, осы күнге шейін 200-ге шамалас жастар оқытылды. Қазіргі күнде елімізде пандемия себебі қазіргі күнде курстарымыз тоқтап тұрды, бірақ алдымызда қойылған режелеріміз үлкен. Міне, бүгінгі күнде 2D графика, 3D графика программаластыру, сондай-ақ робототехникалар бойынша таза курсларды шөкілместіріп, Мойнақ жастарына ақпарат коммуникация технологиялары бойынша білім көнікпелерді үйрету үшін профессор оқытушыларымыз таяр тұрды. Қазіргі күнде робототехника дөгірегі бойынша барлық үскінелер алып келінді, оқу курслары үшін таяр тұрды. Біздің халқымыздың өтмеші һәм тарихы ұзақ жылларға барып тақалады. Тарихымызды білу һәм сол арқылы өзлігімізді аңлауымызда жазушы һәм шайыр бабаларымыздың қалдырған минетлері оға да ақметлі. Солықтан да елімізде бұндай ұлы тұлғаларға хамеше хүрмет миясар. Мойнақ районда да осында әзеттің белгісі ретінде жаңадан шайырлар қиябаны шөтеместірмекте. Мейманлар бұл орында да болып, құрылыс жұмыслары менен жақыннан танысты. Қиябанда тек қана өзбек қарағалпақ шайырлар емес, басқа мүлетлердің де атақлы шайырларының мүсінлерін ұшырату мүмкін. Бұндан кейінгі мәнзіл район орайында жаңадан салынған хамом комплексі болды. Айту керек, комплекс өзінің әжайып дизайны менен өзгешеленуі шебер ұсталардың минетлері екенлігі айқын көрініп тұр. Меймандар имарат ішінде жаратылған шариятлармен танысып, жоғары баға берді. Сондай-ақ комплекс бозалық салоны, шаштересхана һәм косметикалық бұйымлар сату дүканын өз ішіне алған. Бұл комплекстің жұмыс басталуы менен жаңа жұмыс орындары да жаратылды. Салонның ашылуымен 5 адам жұмыспен тәмінленген. Бұл жерде өзіңіз көріп тұрғандай һәм қолайлықтарға ие. Қазіргі уақытта салонымыз жұмыс істеп жатыр. Жақсы жұмыстар кетіп жатыр. Мойнақ районында және бір жаңалық. Халықтың саламатлығын тәмелеу мақсатында Өзбекстан Республикасы инновациялық рауаждану министрлігі һәм бас прокуратура басламасы менен реал уақытта телемедицинаға тікарланған бірінші заманауи инновациялық клиника іске түсу алдында 1,5 миллиард сумға тең болған жобалар іске қосылғаннан соң республикамыз һәм сырт мемлекеттердегі түрлі медицина орындары шпакерлері ортасында тәжірибе алмасу жолға қойлады. Меймандар қазіргі күнде бұл жерде алып барылып отырған жұмыслар менен танысу мақсатында клиникада да болды. Қанегелер тарапынан қалай жұмыс алып бару процесі көрсетіп берілді. Клиниканың абзалықлары Өзбекстанда бірінші болып реал уақытта медициналық үскенелерден мағлұматларды қабыл еткен халда диагноз қою, ұзақ аралықтан тұрып реал уақытта мәслихат беру, реабилитациядағы науқастардың жағдайын аралықтан тұрып мониторинг қылу һәм шпакерлерді
аралықтан оқыту ұмкайнетларын береді. Бұл жерге медициналық үскенелер Америка құрама штатларынан алып келінеді. Сонымен бірге тарау қанегелері клиниканың алдағы режелері, әм жаңа жойбарлары хаққында да мағлұматлар берді. Сондай-ақ районда Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасының тікелей басламасы менен лума бақасы 2 миллиард сом болған 50 жұмысшы орнына мөлшерленген глем тігу цехы ымаратының құрылыс істері де дауам еттірілмекте. Меймандар осы орынға да келіп, алып барылып отырған құрылыс жұмыслары менен танысты. Әлбетте, глем цехының іске қосылуы районда іскермелікті рауаждандыру һәм халықты, әсіресе жасларды һәм хаял қызларды жұмыс пенен тәмелеуде әхметлі есапланады. Райондағы хәкімата ауыл бұқаралар жиыны бүгінгі күнде бұл аймақта 234 қожалық жасайды. Аймақ тұрғыларының тілек әм ұсынсыларынан соң 75 орынға арналған балалар бақшасының құрылысы басланған еді. Хәзіргі күнге келіп әмарат толық біткен. Өзбекстан Республикасы бас прокуроры бұл бақшада да болып, ондағы балалар һәм тәрбиешілер үшін жаратылған шариатлар менен танысты. Бұл құрылыс объектінің лума сметалық бағасы 4,5 миллиард сумды құрайды. Көріп тұрғаныңыздай, заманауи типтегі бақшаның ішінде балалар үшін барлық қолайлықтар жаратылған. Соныменен бірге бұл жерде 16 жаңа жұмыс орны жаратылады. Іті барлы тәрепі сонда аймақта алдын лума бақша болмаған, сондықтан да ауыл тұрғыларының қуанышы шексіз. Соңғы 2 жылды ішінде Мойнақ районы гүлденіп отырыпты. Әсіресе ауылдық жерлерге де үлкен ітібар беріп отырыпты. Мінекей біздің Досылық ауылымызда үлкен қуаныш. Бүгін жаңадан Адалат деген балалар бақшасы ашылып атыр. Бұған халқымыз өте қуанышлы. Біздер әм қуанышлымыз өте. Келешегіміз болған балаларымыз осындай жерлерде тәрбиеленіп, осындай білімлер алып, атырғанына, осындай шарайтылар жаратып беріп атырғанына құрметлі президентімізге, ел басшыларына хамесіне рахмет айтамыз. Мінекі мен 36 жылдан бері осы ауылда шипакер болып істеймін. Бұндай балалар бақшасы бұаққа дейін болмаған еді. Бұдан да бетер гүлінеді деп сенеміз Өзбекстанымыз. Хақиқатында да бүгін Мойнақта көз көріп, құлақ естіпеген өзгерістер жүз бермек. Әлбетте, бұлардың барлығы халқымыздың тұрмыс дәрежесін жақсылау һәм бүгінгі күнінен разы болып жасауын тәмелеуге қаратылған. Негізі, алып барылып отырған барлық реформалардан көзленген тек арғы мақсет те осы.